Рождество қарсаңында Лондондағы ескі мейрамхана жаңаша жасанып, туристер арнайы ат басын бұратын орынға айналды. Өйткені нысан қожайыны екі қабатты ғимаратты 80-ге жуық шыршамен көмкеріп, көпшілік көз тігетінде еткен. Шағын көңіл көтеру орталығын 30 жылдан бері басқарып келген Гэри О. Брайанның айтуынша, нысанды сәндеуге шамамен 25 мың фунт қаржы жұмсалған. Алайда шығынның қайтарға айтпасына еш алаңдамайды. Рождестволық көңілгі мол табыс әкелетініне сенеді. Жазда олар нысанды бастан аяқ табиғи гүлдермен сәндеген екен. Содан соң келушілер қатары күрт артып, қонақтар түскен суреттер мейрамхананы әлеуметтік желідегі тегін жарнамалаған көрінеді. Осылай жасаймын деп ешқашан ойламаппын. Барлығы таң тамаша. Бұдан әрі не істесек екен деп ойланып отырмын. Тағы бірнеше шырша қосуымыз да мүмкін. Немесе жыл сайын бір шыршадан қосып отырамыз.